ереванда полициямен тағы да қақтығыс болып төрт тәртіп сақшысы жараланды олар өткен жексенбіде қарулы топ басып алған бөлімше аумағын күзетіп тұрған Дәргерлердің айтуынша полицейлер оқтан жарақат алмаған бүлікшілерге қарсы арнайы операция кезінде газды өшіріп суды тоқтатып тастаған биліктің әрекетіне ашынған жұрт құқық қорғаушыларды таспен атқылаған еске сала кетей, қарулы оппозициялық күштер полиция бөлімшесін 17-ші шілдеде басып алып бір тәртіп сақшысын атып өлтіріп тағы бірнешеуін жаралаған еді қазір олар төр төрт адамды кепілдікте ұстап отыр радикалдар түрмедегі оппозиция жетекшісін бостандыққа жіберуді талап етуде